Демалыс күндері Петропавлда 2 жол көлік апаты болды. Салдарынан 6 бірде адам жарақат алды. Ақпанның 5-і күні Гашев пен Назарбаев көшелерінің қиылысында ВАЗ бен Инфинити маркалы автокөліктер соқтығысып қалды. Қос жүргізушіде түрлі дене жарақаттарымен ауруханаға жеткізілген. Тиісті көмек көрсетілгеннен кейін үйлеріне жіберіліпті. Медициналық куәландыру қорытындысына сәйкес 2 азаматты сау болған. Қазір апаттың мән-жайы анықталуда. Ал екінші оқиға Бөкетов пен Әуезов көшелерінің қиылысында болды. Бұл жерде Subaru Forester мен Mitsubishi Delica маркалы автокөліктер соқтығысқан. Салдарынан 4 адам зардап шекті. Аталған факты бойынша қажетті сараптамалар тағайындалып, тиісті материал жиналуда. Жалпы жыл басынан бері өңірде 17 жол көлік оқиғасы болып, 26 адам жарақат алған.